Сәлем, достар! Эфирде Репост бағдарламасы. Сіздермен бірге Назым Қайрат. Әлеуметтік желдегі ақпараттарға шолуыңызды бастайық. Алматы қаласының әкімі Бақытжан Сағынтаев үйдің жанындағы дүкендердегі бағаның бақылауда болатынын айтты. Оның сөзінше, қазір сәбіз бен сұйық майдың шекті бағасын белгілеу үшін шешім шығарылуда. Ал әлеуметтік маңызы бар қалған 19 тауардың шекті құнын қою үшін бір айдың ішіндегі көрсеткішті есептеу керек. Бұл өте ұзақ мерзім, сондықтан премьер-министр қаладағы азық-түліктің шекті бағасын жылдам шығару үшін тиісті ережеге өзгеріс енгізуді мақұлдады. Сол себепті Сағынтаев саудагерлерге мынадай қиын-қыстау кезеңде азық-түлік бағасын шарықтатпаңдар. Кейін біз бәрібір бұның барлығын реттестіретін тетік табамыз. Сол кезде заң бұзушылықтар анықталса, қатаң шара қолдануымызға тура келеді деді. Мұны естіген саудагерлер желіде, сіз бұл уәжіңізді тауарды жеткізушілерге айтыңыз. Олар бағаны көтерсе, біз қалай арзан қылып сатамыз. Біздің де бала шағамыз, басымызда несиеміз бар, оларды сонда қалай асыраймыз деп наразылықтарын білдірді. Үлкен супермаркеттерден және тауар тасымалдаушыларынан бастау керек. Кішкентай дүкендерге кейбір тамақтарға тасымалдаушылар процентті өздері қойып кетеді. Қысқасы, осы сынды пікірлер толасты жазылып жатыр. Қала әкімі бағаны бақылауға алуда мұны ескереді деген ойдамыз. Не дегенмен, қазір алматылық кәсіпкерлердің де жағдайы мәз емес. Ақтауда итбалықты таспен атқылаған жағдай есіңізде болар. Иә, осы оқиғадан кейін табиғат жанашырлары бұзақыларды жазаға тарту керек деп дабыл қақты. Кейін жануарларды қорғауға қатысты заңға да өзгеріс енгізілді. Енді осы наразылық белгісі ретінде Ақтау қаласында жақында итбалықтың 2 метрлік мүсіні қойылды. Металдан жасалып, сырты тат баспайтын болатпен қапталыпты. Әкімдік өкілдері итбалық Ақтаудың символдарының бірі Каспий теңізінің эндемигі. Бұл шағын архитектуралық пішін бізді қоршаған нәзік әрі қорғансыз әлемге деген қатыгез көзқарасқа наразылықты білдіреді деп түсіндірді. Бірақ мүсін желідегі ағайынның көңілінен шықпаған сыңайлы. Қу жылтырақ темірге неше миллион жұмсады екен. Алдындағы розалардан хабар жоқ, ақшасы қайда кетті. Бақытты болу үшін осы жетіспей тұрған екен ғой. Ысырапшылдық, қызғалдақ сияқты қалады ғой. Отандастарымыз Темірлан Олжабай мен Ернат Наурыз Испанияда өткен халықаралық байқауда топ жарды. Music Box додасында аспаптық музыка аталымы бойынша үздік деп танылды. Домбырашылар сайыстың бірінші кезеңде Никола Паганинидің «Каприз номер 24» шығармасын орындаса, екінші кезеңде «Тақтар ойыны» телехикаясының саундтрегін орындап, арнайы бейнеролик түсірген. Сөйтіп, 36 елдің музыканттары қатысқан байқауда ең жоғарғы ұпайды қанжығаға байлады. Енді олар мамыр айында Испанияда өтетін фестивальге қатыспақ. Домбыраның күмбірлеген дыбысы терең ой толғауларды сөзден артық жеткізе алады. Керемет. Пах шырды. Домбыраның өнінде қазақтың кеңдігі тұр ғой. Маңғыстаулық Ильдар Ягияев Хельсинкиде өткен әлем чемпионатында турникке тартылу спортынан чемпион атанды. Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасына енген ол, спорттың бұл түрінен 6 жыл қатарынан әлем бойынша үздік деп танылған болатын. Ал Хельсинкиде өткен тартысты бәсекеде Ильдар 96,5 келі салмақта тартылып, әлемдік рекордты жаңартты. Маңғыстау облыстық стрит воркаут және стрит лифтинг федерациясының президенті ретінде ол өңірде бұл спортты дамыту үшін тегін шеберлік сабақтарын, түрлі спорттық шараларды өткізіп тұратынын жеткізді. Қазір біз демеуші тауып Каспий теңізінің жағалауында Лос-Анджелестегі Масу Бич сияқты жаттығу алаңын салуды жоспарлап отырмыз, деді Ильдар Ягияев. Желі қолданушылары спортшыны жеңісімен құттықтап, алдағы бастамаларына сәттілік тіледі. Ұлыбританияда коронавирусқа шалдыққан азаматтардың қатары азайып, қоғамдық орында маска тақпауға рұқсат етілді. Sky News-тің мәліметіне сүйенсек, Ұлыбритания премьер-министрі Борис Джонсон соңғы көрсеткіштер елдегі омикрон штамы толқынының шекті деңгейіне жеткенін көрсетті және Лондонда ауырғандар саны азайып келеді. Сәйкесінше, осыған дейін қойылған шектеулер келесі аптадан бастап алынады деп хабарлады. Бұл бойынша әр адамнан вакцинация паспорты талап етілмейді және қашықтан жұмыс істеп отырған қызметкерлер қайтадан офлайн форматқа көшеді. Бірақ айта кеткен жөн, Ұлыбританияда 36 миллионнан астам адам үшінші мәрте екпе алған. Бұл халықтың 63,7% құрайды. Бұған қарап, елде ұжымдық иммунитеттің қалыптасқанын аңғаруға болады. Мұндай бақыт біздің елге қашан бұйырар екен?
Менде әзірге осын, желіде белсенділік танытып, қызықты актуалды тақырыптарға пост жазып тұрыңыздар. Біздің көрсетіп қалуымыз әбден мүмкін. Қайтаға ұшқанша.